Саламатсыздар ма? Қалайсыздар, чаттағылар? Мына Бияш пен Мақсұтханды қолдап, шамам келгенше ақша салып жүрмін да. Кеше полиция келіп, Атажұрт партиясына ақша аударғаным үшін маған штраф салып кетті. 734 мың теңге деген ол қандай ақша, білесіздер ма? А? Мен үшін ол ақша, білесіздер ма? Мен әр жерде бір жұмыс істеп жүрмін, зорға күнімді көріп. Біресе ана жақта полын жуам, біресе ана жақтың ыдысын жуам. Біреуге ол ақша емес шығар. Маған кім көмек береді өзі? Көмек беретін біреу бар ма? Оны қалай табам мен? 734 мың теңге дегенді мен қалай табам мен? Оны Бияш төлейді ма, әлде Мақсұтхан ба? Білмеймін мен. Мына Атажұрт деген ше, заңсыз партия екен. Қоя салайықшы бұл партияны.